Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін маған заказ түсті. Міне, мына түріне түсті. Қазір осыны сіздермен бірге жинағым келіп тұр. Қалай жазу керек, барлығын көрсетіп. Айтпақшы, менен көп қыздар сұрап жатыр, каналда қандай дайын шаблондар бар деп. Міне, осындай, тіпті топперлер, мынандай копилкалар, шоколадный оберткасы, кез келген түрлері бар. 3000 теңгеге еш ойланбастан, қорықпастан алып, бизнесіңізді бастап кетсеңіз болады. Бұл тек еще «Свадьба, юбилей, жеребе» деген каналдың өзінде. Одан бөлек бізде тағы екі канал бар. Және қазақша шрифт тегін беріледі бонус ретінде. Ал енді осыны жинайық. Міне, үстінен басамыз. «Просмотреть в чате» деп шығады. Содан соң өзімізге керекті осындай шаблон аламыз. Один элемент, сохранить изображение. Ал енді студияға кіріп, осыны жинасақ. Менің алдыңғы видеоларымды қарасаңыздар, осы студияға, студия приложениесіне толық обзор бар, қалай жазу керек, барлығы бар. Міне, бұл бізде анамыз Мейрамгүлге 60 жас деген. Ой, қазір енді мен шрифттерді таңдайын. Мынау әдемі көрінеді екен. Бұл да әдемі көрінеді. Міне, маған осы ұнап тұр. Енді осыны түсірейік, иә. Анамыз Мейрамгүлге 60. Міне, стильге кіріп, мынаны жақындатсақ бір біріне, өйткені тексттің арасы, интервал дейміз ғой, қатты үлкен сияқты. Міне, жазылды. Кішірейтейік. Төбесіне птичканы бастық. Міне, әдемі көрініп тұр, иә. Қайтадан осы тексттің үстіне басамыз. Сол кезде дубликат деген шығу керек. Міне, дубликат бастық. Дәл осылай мына жаққа көшіреміз. Міне, бірдей болып тұру керек. Бірдей болып тұр. Міне, қазір сіздерге көрсетейін ашып. Міне, анамыз Мейрамгүлге 60 жас. Міне, әдемі көрініп тұр, иә. Болды, өзімізге сохранить етіп аламыз. Ал енді осыны принтермен шығартамыз. Оның барлығы алдыңғы студия приложениесінде обзорында тұр. Келесі видеомда осы шаблонды бірге жинайтын боламыз.